Париж олимпиадасына барған спортшыларымыздың қоржынында қазір ресми түрде 4 медаль бар. Бірақ 3 спортшымыз финалға шығып, тағы 3 медальға кепіл берді. Сондықтан қанжығамыз әлі де майлана түседі. Күні кеше грек-рим күресінен Қазақстан командасының өкілі Демеу Жадыраев Париж олимпиадасының финалына шықты. 77 келі салмақта сынға түскен Демеу жартылай финалға әзірбайжандық Санан Сулеймановтан басым түсті. Шерек финалда Демеу Жадыраев екі дүркін әлем чемпионы Токио олимпиадасының күміс жүлдегері Ақжол Махмудовты жеңген болатын. Ардагер спортшымыз Амантай Мағамбетов Жадыраевтың тактикалар мықты деді. Оған алдағы финалда сәттілік тіледі. Кешедегі өткен жарысы Демеу бауырымыздың бастаған дұрыс болды. Енді сәттілік тілеп осындай жарыста жоғары көтеріле білсеңіз тілектестік білдіреміз. Енді бұдан басқа жарыстар болады, тағы да олимпия ойындары болады, Азия біріншілігі болады. Өзіміздің соған жастарымызға тілектестік білдіріп, әлгі өсерердің баласы бірін-бірін батырдымықшы, білімді білекті батыр болып, шындықты айтатын ақын болып, етек жеңдерін жинақты болып, жарысқа шыққандар жорытып кетіп, орта кезде орып кетіп демекші. Мағжан Жұмабаевич атамыз айтқандай, арыстанды айбатты жолбарысы қайраты, мен жастарға сенемін деген сияқты, біз соларға сенеміз. Айта кетсек, финалда жерлесіміз Демеу Жадыраев жапондық Наоко Осакамен белдеседі. Самал Қалиқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.